сәлеметсіздер ма, білім алушылар? Бүгінгі сабаққа дайын болсаңыздар, сабағымызды бастайық. Сабақтың тақырыбы – өзгергіштік және оның түрлері. Сабақтың мақсаты – өзгергіштіктің түрлерін жіктеу, салыстыру, мутациялық өзгергіштіктің органикалық дүниенің дамуы мен жұмыстары үшін маңызды екендігін түсіндіру. Бағалауға қойылатын критерийлер. Тақырыпты меңгеру, мутациялық өзгергіштіктің түрлерін ажырата алу, және тапсырмаларды орындау. Өзгергіштік дегеніміз организмнің бойындағы түрлі белгілер мен қасиеттердің сыртқы орта факторларының әсерінен өзгеруі, соған байланысты ол жаңа белгі қасиеттерге ие болады, немесе өзінің кейбір белгі қасиеттерін жоғалтады. Өзгергіштіктің екі түрі бар. Біріншісі – фенотиптік, немесе тұқым қуаламайтын өзгергіштік. Екіншісі – генотиптік. Фенотиптік өзгергіштіктің өзі модификациялық өзгергіштік жатады екен. Генотиптік өзгергіштікке мутациялық және комбинативтік өзгергіштіктер жатады екен. Енді біз сіздермен осы өзгергіштіктің түрлерін жеке-жеке қарастырамыз. Модификациялық өзгергіштік. Генотиптері ұқсас, бірақ әр түрлі орта жағдайларында өсіп дамитын организмдердің фенотиптері түрліше болып қалыптасады. Яғни бұл фенотип дегеніміз сырт белгі деген сөз. Модификациялық өзгергіштіктің өзі белгілі бір реакция нормасымен шектеледі, яғни организм белгілерінің өзгеруінің белгілі бір шамасы болады. Мысалы, біз ірі қараны алайық. Оның сүттілігін және сүтінің майлылығын қарастырайық. Оның сүттілігі азығы мен күтіміне тығыз байланысты болады екен. Дұрыс рацион құрып, қажетті мөлшерде азықтандырғанда, оның сүті молаяды екен. Бұл тез және көп өзгеретін қасиет. Енді екіншісі – сүттің майлылығы. Сиырдың тұқымына тән біршама тұрақты қасиет, дегенімен құнарлы азық беру арқылы оны да аздап өзгертуге болады екен. Байқап тұрсаңыздар, сыртқы орта факторының өзгеруіне байланысты сиырдың осы екі қасиетінің өзгеруі. Модификациялық өзгергіштік организмнің көбею жолдарына, қандай биологиялық түрге жататындығына, және өсу ортасына байланысты. Мен сіздерге мына жерде бір мысал келтіргім келіп тұр. Бұл өсімдік жебе жапырақ деп аталады. Суда өсетін өсімдік. Енді қарасаңыздар, судың астында өсіп тұрған жапырақтарының формасы мүлдем басқа болып келеді екен де, ал ауада өсіп шығып тұрған жапырағының формасы жебе тәрізді болып келеді. Яғни бұл өсімдіктің жаңағы жоғарыда атап кеткендей қандай жерде өсіп тұр, соған байланысты, яғни ортаға байланысты болып тұр. Модификациялық өзгергіштік генотиптің өзгеруіне байланысты емес, сондықтан олар тұқым қуаламайды, бірақ гендердің қызметіне және ферменттердің белсенділігіне әсер етуі мүмкін. Модификациялық өзгергіштікті зерттеудің статистикалық әдістері бар. Мысалы, бір ағаштан үзіп алынған жапырақтардың ұзындығы мен енін өлшесек, өздеріңізбен көріп тұрсыздар, енін өлшесек, олардың әр түрлі екендігіне көзіміз жетеді. Бұл жапырақтардың өсіп дамуына орта жағдайлары, күннің түсуі, қоректік заттар мен судың тамыр арқылы жеткізілуі,
және тағы да басқа кейбір әседі. Енді осы модификациялық өзгергіштікке байланысты тапсырма орындайық. Өздеріңіз көріп тұрғандай суретте бір өсімдіктің түрі берілген. Біріншісі өте құнарлы топырақта отырғызылған. Екіншісі құрғақ топырақта. Үшіншісі көлеңкелі жерде өсіп тұрыпты. Төртіншісі сулы ортада. Тапсырма. А. Жас даралардың генотиптері бірдей ме? Ә, не себептен бірінші және екінші даралардың фенотиптері әртүрлі болады? Б. Қандай жағдайда осы даралардың фенотиптері бірдей болуы тиіс? В. Қандай жағдайда фенотиптері бойынша А дараға ұқсас болуы мүмкін? Енді біз сіздермен мутация деген не екен қарастырайық. Мутация дегеніміз организм генотипінің, яғни хромосомалар мен олардың құрамы бөліктері гендердің өзгеруіне байланысты кездейсоқ пайда болатын тұқым қуалайтын өзгергіштік. 1900 жылы голландиялық ботаник Фрис мутация туралы ұғымын енгізді. Ғалым 1901 жылы мутациялық теория деген еңбегін жариялады. Бұл еңбектің жария болуына есекшөп өсімдігінің кейбір белгілерінің қалыпты жағдайдан ауытқитындығын және олардың тұқым қуалайтындығын бақылап, осының нәтижесі арқасында мутациялық теория деген еңбегі жарық көрген екен. Мутациялық теорияның негізгі ережелері бар. Мутация барлық тірі организмдерге тән қасиет. Пайдалы да, зиянды да болуы мүмкін, бірақ көбінесе жануарлар мен адамдар үшін зиянды болып келеді екен. Мутация сыртқы орта факторларының әсерінен пайда болады, оларды мутагендер деп атайды. Мутагендердің өзі биологиялық мутагендер, физикалық мутагендер және химиялық мутагендер деп үшке бөлінеді. Біз сіздермен қазір осы мутагендерді жеке-жеке қарастырамыз. Физикалық мутагендер өзі айтып тұрғандай, радиоактивті сәулелер, ультракүлгін сәулелері, лазер сәулесі, жоғары немесе төменгі температура жатады екен. Химиялық мутагендер калхит, никотин қышқылы, өте жоғары концентрациядағы кейбір гербицидтер мен пестицидтерде мутация тудырады. Биологиялық мутагендер жасушадағы зат алмасу процессі кезінде түзілетін кейбір ыдырау өнімдері мен организмге тағам арқылы келіп түсетін радиоактивті заттар, геномда мутация тудыратын вирустар мен қарапайымдылар жатады. Өздеріңіз көріп тұрғандағыдай, осы аталған мутагендермен біз күнделікті өмірде жиі кездесіп отырады екенбіз. Мутагендерге тапсырма. Берілген мутагендерге сипаттама беріңіздер. Өздеріңіз тұратын елді мекендеріңізде кездесетін мутагендерді анықтаңыздар. Байқап тұрғандай, мына төменде сіздерге бірнеше суреттер берілген. Осы суреттерде қандай мутаген жайында әңгіме болып жатыр? Өздеріңіздің елді мекендеріңізде қандай мутаген кездеседі деп сипаттама бересіздер. Мутациялар организм жасушасында пайда болуына байланысты екіге бөлінеді екен: генеративтік және сомалық. Еске түсірсек, генеративтік деген ол жыныс жасушалары, яғни жыныс жасушаларындағы жасушаларында пайда болатын мутация. Ол мысалы сперматозоид немесе жұмыртқа жасушасы. Және сомалық мутация дене жасушаларындағы мутация. Бұған біз не жатқызамыз? Мысалы қартаю немесе ісік ауруларының пайда болуы, генотиптің өзгеру сипатына қарай мутациялар
төртке бөлінеді. Гендік, хромосомалық, геномдық және цитоплазмалық деп бөлінеді екен. Енді біз осы мутацияның түрлерін жеке-жеке қарастырамыз. Гендік мутациялар түрлі тәсілдермен гендер кодтайтын нәруыздарға әсер ете алады. Біріншіден, мутация болмайтын гендер кодтайтын нәруыздың синтезін қарастырып көрейік. Комплементарлық ережеге сәйкес, генетикалық ақпарат ДНК-дан мРНК-ға көшіріледі. Ал ақпараттық РНК өз кезегінде ақуыздағы амин қышқылдарының келешектегі реттілігі туралы ақпаратты жеткізеді. Егер ДНК-дағы нуклеотидтер реті өзгерсе, ақпараттық РНК да өзгереді. Бұл әртүрлі ақуыздардың синтезін тудырады. Нүктелік мутациялар басқа нуклеотидті ендіру немесе жою салдарынан пайда болады. Хромосомалық мутация. Хромосомалық мутация түрлі хромосомалық өзгерістерге байланысты болады. Бұл жағдайда хромосомалардың құрылымы өзгереді. Өз алдына хромосома ішілік және хромосома аралық деп екіге бөлінеді екен. Біз сіздермен хромосомалық мутацияны жеке қарастырсақ, инверсия, транслокация, делеция және дупликация деп бөлінеді. Енді қараңыздар. Инверсия. Инверсия дегеніміз хромосома бөлігінің 180 градусқа бұрдуына байланысты гендердің орналасу ретінің өзгеруі. Хромосома фрагментінің екі еселенуі немесе кейбір бөліктерінің түсіп қалуынан хромосомалық мутациялар пайда болуы мүмкін. Жеке фрагмент басқа гомологты емес хромосомамен байланыса алады. Кейде дәл осындай өзгеріс бір хромосоманың ішінде оның бір бөлігі бір жерден екінші жерге орналастырғанда болуы мүмкін. Әр жағдайда генетикалық ақпарат өзгереді. Бұның салдары өте ауыр жағдайларға әкеп соғуы мүмкін. Инверсияны қарастырайық. 180 градусқа бізде CDE бөлшегі қайтып тұр екен, өзгеріп тұр екен. Транслокация. Хромосома аралық өзгерістерге жатады екен. Бұл хромосоманың бір бөлігінің оған ұқсас емес басқа бір хромосомамен ауысып кетуін айтады екен. Мысалы, қараңыздар, мына жерде бізде C және D E болса, E S D болып қайтеді екен, ауысып кетеді екен. Делеция хромосоманың бір бөлігінің үзіліп түсіп қалуы. Өздеріңіз көріп тұрсыздар, Е участкісі бөлініп түсіп қалды. Дупликация, яғни хромосоманың белгілі бір бөлігінің екі еселенуі. Яғни бізде бұл жерде Е участкісі міне екі еселеніп тұр. Мысал ретінде мысық айқайы синдромын қарастыруымызға болады. Бұл 5-ші хромосома делециясы, яғни 5-ші хромосомадағы хромосоманың бір бөлігінің үзіліп түсіп қалуы дегенді білдіреді. Байқасаңыздар, сол бір бөлімнің үзіліп қалуы күрделі ауруларға, күрделі синдромдарға алып келеді екен. Тапсырма. Хромосомалық мутацияларды атаңыздар. Геномдық мутация. Жасушадағы хромосомалар санының өзгеруіне байланысты болатын өзгергіштік. Біз сіздермен жоғарыда хромосомалық мутацияда хромосоманың участкаларының өзгеруі деп айтқан болатынбыз. Ал геномдық мутацияда хромосоманың сан адамда 46 хромосома болады. 23 жұп хромосома. 22 жұбы аутосомды хромосомалар және 23 жұбы біздің ер адам ба, әйел адам ба екендігімізді анықтайтын жыныстық хромосомалар. Енді осы геномдық мутацияның пайда болуы жолын қарастырайық. Хромосомалар санының тұрақтылығын және олардың ұрпақтан ұрпаққа берілуін қамтамасыз етіп отыратын клетканың немесе жасушаның бөліну механизмдері
мейоз немесе митоз процесстер, иә? Біз енді мейоз процесін қарастырайық. Кейбір жағдайда бұл механизмдер бұзылады да, хромосома. Енді осы геномдық мутацияның пайда болу жолдарын қарастырайық. Хромосомалар санының тұрақтылығын және олардың ұрпақтан ұрпаққа берілуін қамтамасыз етіп отыратын жасушаның бөліну механизмдері митоз бен мейоз екендігі сіздерге белгілі. Бірақ кейбір жағдайда бұл механизмдер бұзылады да, хромосомалар жасушадағы екі полюске, өздеріңіз көріп отырсыздар, екі полюске теңдей ажырамайды. Соның салдарынан хромосома саны өзгерген жасушалар пайда болады екен. Хромосома саны еселеніп көбейсе полиплоидия, хромосома саны еселенбей немесе азайса анеоплоидия, немесе гетероплоидия деп аталады. Мысалы қараңыздар, мына жерде бізде көрсетіліп тұрған диплоид хромосома қалыпты жағдайда. Полиплоидия дегеніміз бұл жаңағы организмдер хромосома санының еселену дәрежесіне қарай триплоидты, тетраплоидты деп тағы да басқа болып келеді екен. Полиплоидия организмнің түрлі белгілерінің өзгеруіне себеп болады. Сондықтан ол эволюция мен селекция үшін аса маңызды болып келеді. Мысалға, орыс селекционері Федоров шығарған қарабидайдың тетраплоидты формасын алайық. Мына жерде қараңыздар, диплоидты формалары дәндерінің, мына жерде тетраплоидты дәндер көрсетіліп тұр. Қарабидайдың бұл түрі қалыпты диплоидты формасына қарағанда, сабағының мықты дәндері ірі, әрі салмақты болып өзгеретіндігі байқалған. Бұл әрине шаруашылық маңызы жағынан тиімді өзгеріс. Жалпы полиплоидияның нәтижесінде өсімдіктердің жеке мүшелерінің көлемі ұлғаяды. Ал оның негізінде жасуша мөлшерінің ұлғаюы жатады. Соған сәйкес оның құрамындағы ақуыз, көмірсу, майлар, дәрумендер және тағы да басқа заттардың мөлшері артады. Анеоплоидия, мысалы қараңыздар, Паттау синдромы, 47 хромосома, яғни 13-ші хромосомадағы трисомия, Эдвардс синдромы, 18-ші хромосомадағы Даун синдромы, 21-ші хромосомадағы трисомия. Адам хромосомалары санының өзгерісіне қатысты ең кең тараған ауру 21-ші хромосомада қосымша хромосоманың бар болуы. Ол 21 хромосома трисомиясы немесе Даун синдромы деп аталады. Мұндай мутация 800 жаңа туылған сәбидің біреуінде кездеседі. Бұл ауытқушылықтың фенотипін 1866 жылы Джон Даун сипаттады, сондықтан ауру ғалымның есімімен аталады. Осы аурумен ауыратын адамдардың өздеріне тән белгілері, беттерінің дөңгелек пішінді болып келуі, сонымен қатар мойындарының аяқ қолдарының қысқа болуы. Бірақ сыртқы пішіні Даун синдромының ең маңызды мәселесі емес. Даун синдромы жағдайларының көпшілігінде науқаста ақыл ес кемшілігі байқалады. Даун синдромымен ауыратын адамдардың 40% жүрек ауруларымен туылады деп есептеледі. Бұл аурумен ауыратын адамдардың 3%-ында ас қорыту жолдарының ауытқушылықтары кездеседі. Көз алмасының өзгеруінен пайда болған көрудің бұзылуы да тән, сонымен қатар кереңдік те кең тараған. Даун синдромымен ауыратын ересек ер адамдар белсіз болып келеді. Науқас әйелдердің кейбіреулері балалы бола алады. Қазіргі уақытта медицинадағы жетістіктер және созылмалы генетикалық аурулармен ауыратын адамдарды емдеу стандарттарының жетілдірілуі Даун синдромымен ауыратын адамдар өмірін ұзартуға мүмкіндік берді. Бұл соңғы бірнеше 10 жылдықпен салыстырғанда жақсы көрсеткіш. Дұрыс күтім науқастардың ақыл есінің дамуын жақсартады. 90%-дан астам жағдайларда қосымша хромосома анасынан берілетіні мәлім. Даун синдромының пайда болу қаупі 35-тен жоғары жастағы әйелдерде жоғары болады. Тапсырма. Қандай бұзылыстарды байқадыңыздар? Қандай хромосомада өзгерістер пайда болды?
мутация түрлерін анықтаңыздар. Енді соңғы мутациялық өзгергіштікке жататын цитоплазмалық мутация. Жасуша цитоплазмасында кездесетін плазмогендердің өзгеруіне байланысты болады екен. Плазмогендер негізінен пластидтер мен митохондрияларда болады. Ұрпақтан ұрпаққа беріліп тұқым қуалайды. Маңызы бойынша мутациялар төмендегідей болып бөлінеді. Зиянды мутация, тұқым қуалау қасиеттерінің өзгеруі, өзгеру тіршілік әрекетін нашарлатады. Бейтарап мутация, тіршілік үдерісінде өзгеріс болмайды. Пайдалы мутация, өзгерістер ағзаның қандай да бір қасиетінің жақсаруы байқалады. Және өлтіргіш мутация ағзаны өлтіріп жібереді. Тапсырма. Төменде көрсетілген суретте өзгергіштің қандай түрлерін байқадыңыздар. Ал білім алушылар, бүгінгі сабақ бойынша өз деңгейлеріңізді анықтаңыздар. Мен осы сабақты түсіндім. Сабақта алған білімімді қолданамын. Мен сабақты түсінбедім. Үйге тапсырма. Тақырыпты оқып, ізденіп, қосымша мәліметтер қарастыру, тапсырмаларды орындау, төмендегі кестелерді толтыру. Бірінші кесте өзгергіштік жайында, екінші кесте суретке қарап, тақырыпты сипаттаңыздар. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар.